Армысыз қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Айжан Маманқызы. Қадырлы ағайын, қандай да бір сауалдарыңыз болса, экранның төменгі жағында байланыс нөміріміз көрсетілген, сол бойынша хабарласыңыздар. Студия қонағына сауал жолдасаңыздар, міндетті түрде біз сіздерді байланысқа қосамыз. Айжан ханым, қош келдіңіз. Бұл 90-да карантиндік талаптарға байланысты. Мынау жаңа тәртіп, өзгерістер бола ма? Жоқ, осы бірінші 90-да қалай оқыдық, солай жалғаса береме? Бізде 760 мектептің 196 мектебі кәдімгі штаттық режимде оқытылды. Яғни қандай мектептер? Ол жерде шағын жинақты мектептер, бала саны 180-ге дейінгі алыс елді мекендегі мектептер көшірілді. Соның өзінде әрбір аудандағы, қаладағы жаңағы санитарлық ахуалға байланысты ашылған болатын. Сол 196 мектепте бізде 16 мыңнан астам оқушы кәдімгідей мектепке барып білім алды. Ал енді міне екінші 90 басталуда, енді қазіргі облыстағы аудан қаладағы санитарлық ахуалға байланысты 300 балаға дейін мектеп штаттық режимге оқытуға рұқсат бар. Негізі білім және ғылым министрлігі тарапынан. Енді біз мониторинг жасап отырмыз. Енді облыста 760 мектеп болса, жаңа мен атап өттім, оның 196-сы штаттық режимде бірінші 90-ты оқыды. Енді қосымша 300 балаға дейінгі мектеп саны бізде 174 мектеп екен. Яғни сол 174 мектепте бізде 32 мыңнан астам оқушы білім алады. Енді қазіргі кезде ең басты талап, оны білесіздер, мына жағдайға байланысты, ол біздің оқушылар мен педагогтардың денсаулығы. Яғни сол денсаулық сақтау үшін, сол штаттық режимде мектептер жұмыс істеу үшін әрбір мектеп санитарлық талаптарға сай жабдықталуы тиіс. Енді осыған мониторинг жүргізілдік. Негізі 174 мектебіміздің бәріміз талаптарға сай жабдықталынуда. Облыс бойынша. Иә, облыс бойынша. Енді бұл жаңағы 196 мектептен бөлік қосымша 174 мектеп. Яғни ол жерде қандай талаптар қойылады штаттық режимде жұмыс істеу үшін. Ол мысалы кіреберістегі жаңағы дезинфекциялық кілемшелер, санитайзерлардың болуы, міндетті түрде оқушы сабаққа келгенде, педагог сабаққа мектепке кірген кезде термометрия жүргізу, және әрбір сыныпта мысалы стационарлық немесе қозғалмалы бактерицидтік лампалар, жаңағы өз уақытында жаңағы жиналып тұру, сондай шараларға мектептер қазір дайын. Енді қазіргі бәрін ата-аналарды, оқушыларды алаңдатып тұрған, жалпы қоғамды алаңдатып тұрған мәселе, яғни қалай басталады. Яғни бірінші 90-дағы ретінде бізде оқу үрдісі басталады, бірақ та негізгі осы 300 мектепке дейінгі, 300 оқушыға дейінгі мектептер сабақты штаттық режимді бастай ма, бастамай ма, ол үшін бізге облыстың бас санитарлық дәрігерінің рұқсаты керек. Осы жерде бір нәрсені анықтай кетейік, Айжан ханым. Мәселен, егер алдағы уақыттар жақсы болып, 2090 басталып кеткеннен кейін де бір ортасында шақырылып қалуы мүмкін бе? Және шақырылған жағдайда қай сыныптар, барлық сынып дерлік бірінші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін жаңағы дәстүрлі оқуға көшемі, жоқ жаңағы кезекші бірінші сынып пен 5-ші сынып аралығы ғана ма? Қалай болмақ? Енді бұл жерде жаңа маған басында кішкен айтып кету керек еді, әрине. Мен айттым, 196 мектеп штаттық режимде оқыды, иә, ол жерде 16 мың. Негізі бізде 760 мектепте облыста 429 мың оқушы білім алады. Енді соның ішінде өзі 62 мыңдай оқушы бізде кезекші сыныпта оқыды. Бірінші 90-да да ол 1 мен 4-ші сынып аралығы. Яғни ол жерде олар қалай оқыды, ол ата-ананың немесе заңды өкілінің жаңағы өтінішімен. Өтінішімен. Егер ата-ана оқытам деп шешсе, яғни өтініш жазды, мектептер жаңағы кезекші сыныптарды ашып, ол жерде толымдылығы 15 бала ғана, 15 баладан аспайды, ол жерде әлеуметтік арақатынас сақталады, жәнегі үзілістерін бәрі сақталады, солай бізде оқу үрдісі жүрді. Енді екінші 90-да 1 мен 4 қана емес, 5-ші сыныптарда қосылып отыр. Енді өйткені білесіздер, 5-ші сынып ол бастауыш буыннан орта буынға өткен, сондықтан қазір 5-ші сыныпқа да рұқсат бар. Егер ата-аналар өтініштерін жазатын болса, онда кезекші 5-ші сыныптарда бізде ашылады. Жоғары сыныптарды біз қатарға қоспай тұрғанымыз себебі неде?
Адам санын көбейтпей ме? Иә, адам санын көбейтпей, сонымен де қазірдің өзінде, мысалы айтайық, сыныпта 25-30 бала болатын болса, оның өзі екі сыныпқа бөлініп отыр. Яғни ол жерде мектептің сыйымдылығы қаралады ғой, жобалық қуаттылығы, иә, кабинет саны. Сонымен қатар, мысалы, төменгі сынып оқушыларының өзінің партасы арнайы өздерінің жас ерекшеліктеріне жасалады. Яғни ол жерде жоғары сынып оқитын оқушылар оқитын партаға біз отырғызамаймыз, соның бәрі есептеледі. Жақсы. Түсінікті. Қадірлі көрермен, біз жарты сағат көлемінде тікелей эфирде сіздер үшін қызмет етеміз. Бүгінгі студия қонағы Алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Айжан Маманқызы. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар. Енді Айжан ханым, міндет қайтадан бас көтерді деп жатырмыз. Бұған дейін бірінші толқында ересектер ауырды дедік, қазір балаларға қауіптілік жоғары сияқты. Біздің өңірде мектеп оқушыларынан жаңағы вирус тіркелген, пневмония болған жағдайлар кездесіп жатты. Дәл қазір саны қаншаға жетті және оқушылардың, балалардың жағдайы қалай? Хабардар екен шығарсыздар. Енді жалпы негізі әрине біз хабардармыз. Ол ахуал бойынша біз күнделікті аудандық қалалық білім бөлімінен және өзіміздің осы облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінен біз ақпарат алып отырамыз. Яғни осы жаңа оқу жылы басталғалы бері бізде 28 оқушы, яғни осы індетпен ауырды. 40-ден бері. Осы 40-ден жаңа оқу жылының басталды. Айжан ханым, осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Аха, сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Біз енді балаларымызды онлайн сабақпен оқытамыз. Ай сайын тақта кетеді. Көрермен, теледидарыңыздың даусын басыңыз, өтініш, содан кейін тұтқаға жақынырақ сөйлеңіз. Телефон тұтқасына жақынырақ сөйлеңіз. Сіздің даусыңыз дұрыс естіліп тұрған жоқ. Сауалыңызды басынан қойсаңыз. Мектептен қандай көмек болады екен, сол сіздіңізді айтсаңыздар. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Бізге қандай көмектер бар екен, көпбалалы аналарға, жалғыз басты аналарға. Жақсы, рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті болды. Көпбалалы ана, түсінгенімізше, жаңағы онлайн оқыту жүйесінде бізде жаңағы шығынымыз көп болып жатыр. Біздерге жаңағы осы министрлік тарапынан, я болмаса осы басқарма тарапынан қандай да бір көмектер бар ма дейді? Енді жыл басынан, оқу жылы басталмас бұрын, біз осындай түсіндірме жұмысын басқарма тарапынан өте көп жүргіздік. Және ол біздің әлеуметтік жерлерде, осы облыстық жетісу телеарнасына, осы бағдарламаға да талай рет келдік. Енді ең бастысы бұл қашықтықтан оқытуда ең сапалы білім алу үшін ең басты екі мәселе бар. Ол біреуі оқушының компьютерлік техникамен қамтамасыз етілуі, ал екінші ол сапалы интернет. Енді бірінші мәселені шешу үшін, өздеріңіз білесіздер, бізге республика бюджетінен, жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, қазіргі күнде компьютерлік техникалар сатып алынып, оқушыларға таратылуда. Ол тек қана таратылу болғанда, ол компьютерлер алдымен техника мектеп балансына алынады, содан кейін мектеп балансынан инвентарлық номер қойылады да, оқушыларға жаңағы таратылады. Бірақ кейін қазір кейін ол техника қайтарылады мектеп балансына қашықтан оқыту біткенде. Ең бастысы әрине ол көп балалы отбасы, жартылай жетім, толық емес отбасы, аз қамтылған отбасы балаларына компьютерлік техника ең бірінші кезекте сол жаңағы сондай деңгейдегі оқушыларға беріледі. Ол бірінші. Екіншісі енді интернетпен қамтылу. Әрине бізде 87% мектеп жаңағы ауылдық елді мекендерде орналасқан. Енді егер білім саласына қарай келетін болсақ, біздің мектептердің бәрі 100% интернетке қол жетімді. Оның жаңағы 98%-ында жаңағы жоғарғы жылдамдықты интернет бар. Бірақ та бір туындап отырған мәселе, ол ауылды елді мекендерде, яғни тұрғылықты халықта интернеттің жаңағы жылдамдығы төмен. Сондықтан ондай мәселені шешу үшін біз жаңағы қазір роутерлар сатып алу, яғни қаржы бөлінген. Сонымен кейбір кезде, мысалы, ауылда тек қана жаңағы мобильдік
жүйе ғана, жел ғана істейді, телеком арқылы интернет тартуға мүмкіндік жоқ. Енді сол мәселені шешу үшін қазір біз роутерлар алып, соны таратудамыз. Осы жерде интернет мәселесіне қатысты, іргеміздегі Үйтай саяжайының тұрғындарының осыдан бір апта бұрын өткен жұмадағы жанайқайын әлеуметтік желідегі одан хабардар шығарсыздар. Ол кісілер дәл осы әңгімені көтерді, жаңағы сол саяжайдың әкімі келді кездесуге, барлық мәселелерін айтты, бірақ әкім өздеріңіз ақшаларыңызға сатып алыңыз деген сынды әңгім айтты, келіп тұрған басшы. Ал енді сол Талдықорған қаласының іргесінде ғана мына Үйтас саяжайына интернет жетпеу деген сіздің көзқарасыңыз қалай? Бұл жөнінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, енді бұндай мен жаңағы айтып тұрмын ғой, оқу жылы басталмас бұрын бұның бәрі зерделенді, мониторинг жасалды. Және бізде облыста жаңағы сандық технологиялар басқармасы бар. Сол басқармасымен жаңағы қосылып, бұл мәселені жаңағы өз немізбен шешуге тырысып жатырмыз. Енді соның ең бастысы, ең бірі жаңағы интернет желісін тартуға мүмкіндік жоқ көп жерде, жаңағы техникалық мүмкіндік жоқ. Сондықтан жаңағы біздің қабылдаған шешіміміздің бірі ол роутер сатып алу. Енді мен құрметті әрине облыс орталығында ондай мәселе болғандығынан, ол біздің облыста ондай мәселе өте көп. Сондықтан жаңағы ата-аналарға мен айтатын, бұны да айтып келе жатырмыз. Егер роутер қажет болса, жаңағы ол сымсыз интернет қой, мобильдік желі арқылы жаңағы интернетке қатынау мүмкіндігін береді. Сондықтан класс жетекшіге, мектеп әкімшілігіне міндетті түрде оны айту керек. Бірақ та мен білем, ол туралы мектеп әкімшілігі де жаңағы қалалық білім бөлімінде білет. Ол несінен бірталай жұмыс жасалынды, мысалы спонсорлар есебінен роутерлар алып сатып беру. Сіздер сол роутерді қол жеткізгендеріңізге қанша уақыт болды? Неге оны жаңағы Үйтас саяжайындағы мектеп әкімшілігі білмейді? Жоқ, негізінен қазір Айбек ол былай, сатып алу жұмыстары бізде әлі жүргізіліп жатыр. Біз қазіргі күні Еңбекші Қазақ ауданының жаңағы тұрғындарына ғана бердік, әлі де таратамыз. Түсінікті. Енді жаңағы көрерменіміз жаңағы компьютер мәселесі, шығын мәселесін айтты. Енді дәл осындай өзінің мәселесімен мектепке барса, ол кісінің қолына енді қай өңірден хабарласып тұрған өкінішке қарай біле алмадық. Мектепке барса, басшылыққа айтса, болмаса класс жетекшіге жеткізсе, міндетті түрде көмек болады. Иә, ол мәселе. Бірақ та енді мына жерде мынаны ұғыну керек. Яғни жаңағы білім беру мекемелерінен яғни ақша беру жаңағы мәселесі қарастырмаған, біз ақша бере алмаймыз. Енді қазірдің өзіне білесіздер, ол бүкіл мемлекет білет, мемлекеттен халық білет, оны жақсы осы жаңа оқу жылының басында бізде жаңағы білім тарифі берілген. Мүмкін ата-аналар сол 990 мыңға, егер білім беру жаңағы платформаларына тегін қатынайтын білім тарифі берілген, ол 990 теңге. Сондықтан абылай мектеп жаңағы интернет тарифін төлеу, ондай нені өзіне ала алмайды. Түсінікті. Көрермендеріміз қанағаттанарлық жауап алды деп есептейміз. Осы орайда бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейін. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз. Саламатсыз, тыңдап тұрмыз. 2090-да жаңағы штаттық режимде оқиды деп жатыр ғой, соған байланысты мына оқушылардың киім киюіне қандай талаптар қойылады? Еркін формада бола ма, жоқ мектеп формасын киелем? Содан кейін джинсы киеле ме соны? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Мектеп формасына қатысты Айжан ханым бір ескерте кететін нәрсе, біз тікелей эфирдеміз, уақытымыз саналды, сондықтан қысқа нұсқа жауап берейік. Енді рахмет мынандай сауалыңызға. Әрине, егер штаттық режимде мектеп көшіп жатса, осы биылғы оқу жылына, осы пандемияға, карантинге байланысты мектеп формасы міндетті емес. Мектеп формасы міндетті емес. Түсінікті. Енді оқытудың бір тетігі почта арқылы дедік. Дәл қазір почта арқылы оқып жатқан балалар бар ма? Жоқ, біз интернетке қол жеткіздік пе? Айналып келгенде сол интернет желісі тағы да. Бізде енді, яғни бұл әрине бұл мәселе туралы көп айтуға болады, ол жерде өзінің түйткілдері өте көп қой. Сондықтан егер мысалы 1-90 нәтижесіне қарайтын болсақ, бізде 58 мектеп, оның ішінде 10 мыңнан астам оқушы телевидение арқылы білім алуда. Телевидение арқылы, өйткені олар штаттық режимде. Ол жерде қалай бізде жаңағы кейбір мектептер аралас, ол оқушының тұрғылықты жеріне байланысты ғой. Мысалы сол даже Талдықорған қаласында қазір алайық, ол жерде
бір сыныпта жарты оқушыда жақсы интернет бар, жартысында интернет жоқ. Мысалы, яғни сонда жаңағы даже WhatsApp желісімен қатынауға мүмкіндік болмаса, мұғалім жаңағы тапсырманы бере алмаса, иә, бірақ та телевидение арқылы оқушы оқып жатыр ғой, бұл жерде бізге кері байланыс керек. Сондай жағдайда бізде әрине почта мен немесе кейбір жағдайда волонтерлар арқылы жаңағы кері байланыс орнатылады. Жақсы, енді мынау жыл басында қабылданған жыр болған деп те айтайық, тіпті педагогтар мәртебесі заңы қабылданды. Дәл қазіргі уақытта сол педагогтардың мәртебесін, педагогтың арын таттатпай, балағаттатпай шынайы қорғаны бола алып жатыр ма бұл заң? Әрине, бұл заң көтерілгенде енді көптеген оң нәрселер білім беру саласында орын алып жатыр, иә. Сондықтан ең бастысы педагог өзіне тиісті емес жұмыстан арылды. Иә, педагогтар. Онымен арқылы педагогтардың жаңағы еңбек ақысы көтеріліп жатыр. Мысалы, қаңтар айынан, осы 2020 жылдың қаңтар айынан барлық педагогтардың зарплатасы 25%-ға артты. Осы жаңа оқу жылынан бастап, 42 айынан бастап, мысалы, қосымша сынып жетекшілікке, тәлімгерлікке арналған дәптер тексергенге тағы да қосымша жаңағы көтерілді еңбек. Енді барлық ұстаздарға. Барлық ұстаздарға. Сонымен қатар, мысалы, бұрын ондай, мысалы, қазіргі магистрларға ақша алады, доктор PhD-лар үшін, сондай атақтар үшін қосымша үстемақы алады. Айжан ханым, дәл кешегі көтерілген тағы бір мәселе Facebook әлеуметтік желісінде оңтүстік Қазақстан облысында болды. Білікті ұстаз, танитын шығарсыз, Айман Сағидолла өзінің парақшасына кеше жариялады. Рұқсат болса, сөзбе-сөз оқып берейін. Бұл білім министріне жолданған хат еді. Асхат Аймағамбетов мырза, газет науқаны басталды. Газеттерге тоқтау қойыңызды сұраймын. Ар да жоқ, намыс та жоқ. Мектепке жібереді, 500 мыңға, 1 миллионға жазыласыңдар деп директорлардың мойнына қиып салады. Қолдарына газеттердің тізімін береді. Бір бөлім тарапынан осындай тапсырма келген соң директорлар орындайды. Әр мұғалім 20 мың, 25 мың теңгенің газетіне жазылуға мәжбүр болады. Кітапханашылар соңынан қалмай жүріп ақшасын алады. Бермеген мұғалімді директорға жүр айтамын деп қорқытады. Адамнан адам қорықпас. Бірақ күнде сөз ести беруден шаршайды. Беріп құтылуға бейім мұғалімдер көп. Оларда намыс жоқ. Мұғалімдердің қалтасына қол салуды тоқтатпай келеді. Мұғалімдердің балаларының несібесін тартып алып жеп жүр. Бұндай мәселелерде сіз әр мұғалім өзін қорғасын дейсіз. Бұл жаңағы педагогтар мәртебесіндегі. Бірақ бұл мүмкін емес. Сондықтан осы мәселеге араласуыңызды сұраймын. Министрліктің бір жаман сұрағы бар. Қай мұғалім, қай мектеп деген. 99% мұғалім, 99% мектеп жауап беріп қояйын дейді. Бізде қалай? Жалпы мұндай бассыздықтар қай басшылықтың тарапынан жүктелінеді? Біздің Алматы облысы бойынша газетке күштеп жазу деген бар ма? Айбек, енді Айман Сағидолланы танимыз. Енді біздің облыста, мысалы, біздің басқарма тарапынан ондай күштеу немесе бір разнарядқа беру ондай үрдіс жоқ. Но міндетті түрде бізге өте көп, мысалы, жаңағы журнал, газет, тағы да басқадан келеді. Мысалы, таратып берулеріңізді сұраймыз. Жаңағы, көбінесе біз оны тек қана ақпарат ретінде. Әрине, ол кісілер жаңағы шағын бизнес субъектілері болғандықтан біз жаңағы кері қайтара алмаймыз, бірақ та ақпарат ретінде жолдаймыз. Егер қызықса, адамдар өздері жазылсын. Но мәжбүрлеп жазылу біздің облыстың мектептерінде ондай үрдіс, басқарма тарапынан жаңағы тапсырма беріліп, ондай үрдіс жоқ деп айта аламын. Енді құрметті әріптестер, егер тыңдап көріп отырсаңыздар, біздің мектептерде ондай орын алып атса, тікелей бізге хабарласыңыздар білім басқармасына. Иә, байланыс нөмірлеріңізді де айта кеткеніңіз жөн шығар. Үш жерде 600-445 600-445 нөмірін тағы да қайталап айтайық. Енді тағы бір мәселе, дәл қазіргі мынау жаңағы дәстүрлі оқуға көшеміз деп жатырмыз мектептерді. Асхана жұмыс істейді ме мектептерде осы уақыттарда? Жоқ, асхана жұмыс істеуіне тыйым салынған. Егер рұқсат берсе, әрине, асхана жұмыс істер еді, бірақ қазіргі кезде, өйткені ондай рұқсат жоқ, сондықтан оқу жылының басынан ешбір асхана жұмыс істемейді. Енді, иә, онлайн оқытуға біз жаңағы наурыздан бері кішкене бейімделіп қалдық. Мұғалімдеріміз де бір қалыпқа түсті, оқушылар да оған үйренді. Ал енді ең басты мәселе
білім сапасы деңгейі. Біз қай деңгейдеміз? Әрине, енді бұл туралы өте көп жазылып жатыр. Шетелдік эксперттер, өзіміздің қазақстандық эксперттер осы қашықтықтан оқыту барысында, мысалы, білім сапасы бірнеше жылға кері шегінуі мүмкін деген түрлі болжамдар жасалуда. Енді қазіргі күні енді біз білім сапасының жаңағы мониторингін аламыз. Қазір жинақтап жатырмыз, өйткені 90 енді ғана аяқталып, қорытындылар енді ғана шығарылып жатыр. Бірақ та негізі бұл жерде мен шақыратыным ол сандық статистикаға қарамау. Ең бастысы біз осы қашықтықтан оқыту басталғалы өзіміз оқушылар, мен де онлайн режимде сұхбат жүргізіп жатырмыз, ата-аналар, мен де сұхбат жүргізіп жатырмыз. Сол кезде ең басты мәселе біз айтатынымыз бұл жерде білім сапасы қай кезде болады. Еткені егер жоғарғы сынып оқушыларын арнаймыз да, егер өз-өзін жаңағы тәртіпке үйретіп, мысалы, самодисциплина дейді ғой, білім үшін білім керек деп оқыса, біздің педагогтар, мен ойламаймын, что олар сапасыз білім беріп жатыр деп. Ал енді ең басты бұл жерде оқушы. Сондықтан екіншісі төменгі сынып оқушыларға орта буын оқушылар, ол баланың аты бала. Сабаққа қатыспауы мүмкін, тағы да басқа себептер. Айжан ханым, сөзіңізді үзуге мәжбүр болып тұрмын, себебі хабарласқан көрермен бар екен, содан жалғастыра қояйық. Хорошо. Қайырлы кеш, көрермен. Иә. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Аха, менің сұрағымшы, мен мына Ескелді ауданы, Жетісу ауылынан хабарласып отырмын. Осы 2090-да балалар оқи ма, бірінші? Тағы да онлайн оқу басталады ма? Одан кейін бізде мына мен Жетісу болғанда Жетісудан балалар оқиды, мен Өрқұсақ ауылында тұрамын. Мына Қызыл Ектәбір, бер жағында 3 километрге жетпейді, ана автобуспен апарып жүреді ғой. Сол жерде ешқандай интернет жоқ бізде. Дым. Балалар бар ғой, былай оқимыз біз. Дөңге шығамыз, жотаға шығамыз. Мына жазда ғой жарайды, енді күн суытты, қазір енді қалай оқиды білмеймін. Шешесі кешке дейін таңылады сол баламен бірге. Өте қиын болып тұр да, бізде интернет не деген дым, енді шықпайды. Рахмет, көрермен, телефон нөміріңізді. Не көмек болады, соны білмеймін мен. Сол сұрақ. Жақсы, көрермен, телефон нөміріңізді редакторларымызға қалдыруыңызды өтінеміз. Бұған қалай жауап береміз? Жаңа бұл кісі енді біздің эфирімізге ортасынан қазіргі уақытта қосылды мекен, біз алдында бәріне жауап беріп кеттіңіз. Бұл сұраққа жауап бердік, но негізінен құрметті көрермен, білеміз Ескелді ауданы негізі штаттық режимде 1990-да 2 мектеп оқыды. Ол алыстағы, Шалғайдағы. 180-ге дейінгі басқа мектеп болса да оқытпады, өйткені ең басы бірінші ауырған бала осы Ескелді ауданынан болды. Сондықтан сондай шарттық шаралары жүзеге асырылды. Енді интернетпен қамту бойынша мен жаңа атап өттім. Но 2090-да қазір 13 мектеп деп тұр. Енді 13 мектепке сол мектеп кірді ма, кірмеді ма, мен білмеймін. Негізінен енді бұл сұрақты біз тағы да көрейік. 13 мектеп, оның ішінде 1364 бала штаттық режимге оқытылды деп жоспарланып отыр қазіргі күні. Жақсы, Айжан ханым, алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға әлі көрермендерімізге жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Лайым, білікті ұстаз, білімді шәкірт шыға берсін деген тілек айтайын. Сізді тамашалап отырған барша ата-аналарға, ұстаздарға айтарыңыз болса, мархабат. Рахмет. Енді құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар, құрметті біздің оқушылар. Әрине, енді бұл қазіргі үрдіс қашықтан оқытып жатқанымыз, кезекші сыныпта оқытып жатқанымыз, бұл ешқандай жоспарланбаған үрдіс, біз бұған мәжбүр болдық. Сондықтан барлықтарыңызды төзімділікке, жаңағы позитивті болуға, енді бұның бәрін біз бірге жеңіп шығамыз деп ойлаймын. Барлықтарыңызға сәттілік. Үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, бүгінше бізге берілген уақыт тамам. Мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Келесі кездескенше. Назар аударыңыздар. Жүлделер үшін жарыс ашық деп жарияланады. Барлық қатысушылар старт алдында Вайпен тегін қосымшасын жүктеп алу қажет. Ұтыс ойындарына Қазақстанның барлық азаматтары қатысады. Басты шарты фискалдық чектің болуы.
Шектегі мәліметтер вайпын қосымшасын арқылы жіберледі. Осылайша сіз автоматты түрде телефон тенгеріміне 5000 бірлікке дейін жылдам ұтыс ойынның қатысушысы жеп болып шығасыз. Чек не ғырлым көп болса, сыйлық соғырлым көп болады. Чекті талап ет, жүлденді алып кет. Арақан! Періштеде балаға керектінің бәрі бар. Қызықты математика. Бала әдебі. Кішкентай қаншайымдарға кеңес. Бізге бояуды үйретеді. Ертегілер, өлеңдер, жалпаштар. Ағылшын тілін сурет ақыл үйренеміз. Ойша есеп шығарайық, балалар. Періште перзентіңіз парасатты болсын десеңіз, періштеге жазылыңыз. Журналға Қазпоштаның кез келген бөлімшесінен жазылуға болады. Жазылу индексі 74889. Қадірлі оқырман, қымбатты ұстаздар. Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында жарық көретін. Негізгі мақсаты ұстаздардың өздері тәжірибе алмасып, жеке тұлғалық қабілеттерін дамытуға ықпал ететін. Мұғалімдердің әдістемелік жұмыстарын, үздік сабақ жоспарларын жариялайтын. Сондай-ақ, озық ойлы оқушылардың шығармашылығын насихаттауға үлкен көңіл бөлетін. Дәнекер болатын республикалық, педагогикалық Елназар журналына жазылуды ұмытпаңыздар. Елназар журналы сіздің ең жақын сыбасыңыз, досыңыз, әрі тәжірибе бөлісер мінберіңіз. Журнал индексі 744-55. Журналға кез келген жергілікті Қазпошта бөлімшесі арқылы жазыла аласыз. Әлем бойынша миллиондаған планеталардың ішінде тек біреуінде ғана тіршілік бар. Ол біздің жер. Қай заман болмасын, адамның баласының даму кезеңдерінде ақпараттың алар орны ерекше. Ғылыми жаңалықтар, тарихи деректер, спорттағы жетістіктер мен тағы басқалары. Қазақстанның кез келген нүктесінде тек сіздің телеэкраныңызда цифрлық сападағы 120-дан аса теле, радио арналар. Миллионнан астам қазақстандық отбасы Отау ТВ-ді таңдады. Қатарымызға сіз де қосылыңыз. Шарт тарапқа шулу жасысақ, бүгінде әлемде COVID-19-ды жұқтырғандар саны 56 миллионға жуықтады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 1 миллион 343 мыңнан аса адам қайтыс болған. Дәрігерлер 39 миллионға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. COVID-19 вирусы әлемнің 219 елінде тіркелген. Әлемде COVID ахуал үдей түсті. Мәселен, ақышта карантин талаптары күшейтіліп жатыр. Демократ Джо Байден ризашылық күні мерекесін әр адам өз отбасы мүшелерімен атап өткені дұрыс дейді. Саясаткер америкалықтарды мейрам кезінде барлық сақтық шараларды қатаң ұстауға шақырады. Айта кетейік, бүгінде ақыш вирус жұқтыру дерегі бойынша әлем елдері арасында бірінші орында тұрған ел. Мұндағы 11 миллионнан аса халық инфекция